Бүгін Алматыда Транзит Қазақстан 2012 көрмесі аясында Қазақстан жаңа жібек жолы Еуропа мен Азия аралық көпір атты дөңгелек үстел өтті. Алқалы жиынға жиналғандар көліктік логистикадағы ерекшеліктер, еліміздің транзиттік әлеуетін арттыру мен Қазақстан жаңа жібек жолы жобасын дамыту жайлы әңгіме өрбітті. Мәселен, бүгінгі күні ұлттық көліктік желіні нығайту үшін Батыс Еуропа, Батыс Қытай трансұлттық автокөлік дәлізі қолға алынды. Бейнеу Жезқазған темір жол құрылысы да қарқынды жүріп жатыр. Ал Еуразиялық аймақтағы Алтынкөл Қорғас темір жол өткелінің пайдаға берілуі іскерлік транзиттік маңызды көлік дәлізіне жол ашты. Жиынға қатысушылар болашақта шекаралық жолдарды кесіп өту кезіндегі кедендік рәсімдерді бір терезе әдісімен жеңілдетіп, электрондық құжаттандыру тәсілін енгізуді алға тартты. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы мен Корея Республикасының Samsung компаниясы өкілдері еліміздегі логистикалық ахуалды жақсарту бағытындағы меморандумға қол қойды. Реализовать 61 инфраструктурное. 2020 жылға дейін 61 инфрақұрылымдық жобаны қабылдап, жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз. Солардың бірі Бейнеу Жезқазған мен Арқалық Шұбаркөл сынды ірі темір жол дәліздері. Біз өткен жылы Жетіген Қорғастан Түркменстанға, одан Иранға жөнелтілетін жолдардың құрылысын аяқтадық. Ал автокөлік дәлізі бойынша қазір Батыс Еуропа, Батыс Қытай жобасын іске асырудамыз. Оның құрылысы алдағы 2 жылда толығымен аяқталады. Сонымен қатар 2020 жылға дейін Қазақстандағы барлық аэропорттарды қайта жөндеуден өткіземіз.